Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Эфирде қорытынды жаңалықтар шығарылымы. Алдымен аңдатпаға зер салыңыз. Қазталов ауданында рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ашылған жобалық кеңсе 75 жобаны іске асырмақ. Соның 8-і әр ауданнан келген мәслихат хатшыларының назарына ілікті. Жыл соңына дейін қаладағы 600-ден астам көпқабатты үйдің кіреберісі бейнебақылау жүйесімен қамтылады. Басты мақсат қоғамдық қауіпсіздікті қамту. Ұялы телефондар арқылы өздерінің жаңағы онлайн режимде подъездерін тікелей көре алады. Деркөлде оқыс оқиға. Мектеп оқушысы сыныптасын байқаусызда атып тастады. Салдарынан 14 жасар ол бала қаза тапты. Еліміздің 100 жаңа есімін анықтау басталды. Дауыс беруге қатысатын 300 үміткердің ішінде жерлестеріміз де аз емес. Қазақстан мен Ресей Федерациясы арасындағы дипломатиялық қатынастың орнағанына 25 жыл. Осыған орай мемлекет басшысы Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинге құттықтау жеделхатын жолдады. Біздің мемлекет аралық қарым-қатынастарымыз 2013 жылғы 11 қарашадағы 21 ғасырдағы тату көршілестік пен одақтастық туралы екі жақты шарттың аясында және соның ережелеріне сай дамып келе жатқаны қуантады. Елдеріміз арасындағы Еуразиялық экономикалық одақ, ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы, тәуелсіз мемлекеттер достастығы, Шанхай ынтымақтастық ұйымы, Біріккен ұлттар ұйымы және басқа да көп жақты құрылымдар аясындағы ынтымақтастық Астана мен Мәскеудің сенім мен өзара түсіністікке негізделген стратегиялық әріптестігін дамытудың маңызды бөлігі болып саналады. Мен арамызда қалыптасқан шынайы жеке қарым-қатынасты да жоғары бағалаймын. Бұл ретте ынтымақтастығымызды одан әрі нығайту бағыты халықтарымыз тарапынан кеңінен қолдау тауып отырғаны маңызды. 30 қазанда Астанада Сирия келіссөздерінің кезекті раунды өтеді. Және осы шарада қауіпсіздікке аса мән берілуі қажет. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Кәрім Мәсімовті қабылдады. Кездесуде мемлекет басшысы елімізде болатын халықаралық іс-шаралар барысында қауіпсіздікті қамтамасыз етудің маңыздылығын айтып, Экспо 2017 көрмесін өткізген кезде құқық қорғау құрылымдарының сапалы жұмыс атқарғаны үшін алғысын білдірді. Я поблагодарю всех, в том числе комитет. Мен арнаулы және құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне Экспо 2017 көрмесін өткізген кезде үйлесімді жұмыс жүргізген үшін алғыс айттым. Олар тәртіп пен қауіпсіздікті қамтамасыз ете алды. Сондықтан көрмеге келген барлық қонақтар тарапынан жақсы баға берілді. Сондай Кәрім Мәсімов еліміздегі қазіргі ахуал мен ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін қабылданып жатқан шаралар туралы баяндады. Бүгін Ақордада мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының бас хатшысы Анхель Гуриямен кездесті. Тараптар Қазақстан мен халықаралық ұйымның әріптестік жайын және экономикалық дамудың жаңа моделі жағдайындағы адами капиталды қалыптастыру мәселесін талқылады. Мемлекеттік хатшы мейманға елдегі жүргізіліп жатқан реформалар туралы да хабардар етті. Айта кету керек, Қазақстан мен экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы арасында елдік бағдарлама қабылданып, жол картасы бекіген. Онда 500-ден астам ұсыным қамтылған. Ал аталған ұйымның бас хатшысы әлемдегі үздік қаржыгерлердің бірі. Ол дүние жүзіндегі беделді экономикалық ұйымның бас хатшылығына қатарынан 3-ші рет сайланған. We will visit today a number of the Бұл менің Қазақстанға алғаш рет келуім. Біз Қазақстанмен көптеген салада бірігіп жұмыс істейміз. Бүгін Астанада бірқатар билік өкілдерімен кездесемін, ал ертең Алматыда Еуразия апталығы басталады. Оған осы өңірдегі белді сарапшылар мен экономистер қатысады. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының бас хатшысы Анхель Гуриямен Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев та кездесті. Тараптар экономиканың инклюзивтік және тұрақты өсімі, шағын және орта кәсіптің дамуы, халықтың әлеуметтік аз қамтылған тобына қолдау таныту сынды бірқатар мәселені сүзгіден өткізді. Еуразия апталығының Қазақстанда өткізілгені үшін алғысын білдірген бас хатшы ұйымның парламенттік желілері аясында ынтымақтастықты арттыру туралы ой қозғады. Сенат төрағасы ұйымға мүше елдердің тәжірибесіне сүйенетіндігін жеткізіп, бірлесе жұмыс істеуге әзір екендігін айтты. Қырғызстан үкіметі Қазақстан тарапынан берілуі тиіс көмектен бас тартуды ресми түрде мәлімдеген жоқ. Бұл туралы сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов мәлімдеді. Бұған дейін айтылғанда Еуразиялық экономикалық одақ аясында шекарадағы техникалық мүмкіндіктерді жетілдіру мақсатында Қырғыз еліне 100 миллион доллар көлемінде көмек берілуі тиіс болатын. Бірақ Қазақстанның бұл көмегінен Қырғызстан бас тартады, тиісті қаражаттарды басқа жақтан қарастырады деген ақпарат та тарап үлгерді. Әзірге көрші елдің мұндай әрекетіне қатысты Қазақстан үкіметіне ешқандай ресми мәлімет түспеген. Осы күнге дейін Қырғыз тарапынан бізге ешқандай ресми түрде мәлімет келген емес. Қандай ол Қырғыз тарапы қай түрде бұл мәселені көтерсе де біз оған мұқият өзіміздің көңілімізді бөліп екі жақтық
тиісті жаңағы келісімдерге келетінімізге кәміл сенемін. Бүгін Зеленов ауданының Көшім ауылында су жүйесі іске қосылды.